саламатсыздар ма құрметті көрермендер төрт те жиырма бірінші есеп сегізінші сынып геометрия атаммұра баспасы а б с д нүктелері берілген координаталармен аб с д төртбұрышының тік төртбұрыш болатынын дәлелдеңдер сонымен дәлелдеп көрейік біріншісі а нүктесі координатасы минус үште минус бір б нүктесі координатасы бірде минус бір және с нүктесі кординатасы бірде минус үш және д нүктесі берілген координатасы минус үште минус үш а б с д төртбұрыш сонымен кез келген бір төртбұрыш сызайық бірінші қабырғаларының ұзындықтарын табайын және диагоналдарын да ұзындықтарын табайын а б сдың болатын болатынын үшін қарама қарсы қабырғалары тең болу керек және диагоналдары тең болу керек сонда бізде а б с д тік төртбұрыш болады сонымен қабырғалардың ұзындығын табайық ұзындығын бірінші bx минус ax квадрат қосылған by игек минус ay квадрат демек бұның ның икс координатасынан x ның координатасын азайтып квадраттайым, оған қосам бұның ның игк координатасынан y ның координатасын азайтып квадраттап орын орнына қояйын bx дегеніміз бізде бірге тең ax дегеніміз минус үш формулада минус бар және бір минус минус үш осы екеуінің квадраты қосылған by дегеніміз минус бір а дегеніміз де минус бір демек формулада минус бар және минус бір осының квадраты сонымен есептейік мына жерде екі минус бар үштің алдында екі минус плюс береді бірге үшті қоссақ төрт төрттің квадраты бізде 16. алты екінші жақшада минус бірдің алдында екі минус плюсты береді минус бірге плюс бірді қоссақ таңбалар қарама қарсы модульдары тең сандардың қосындысы нөлге тең демек екінші жақшадан нөл шығады нөлдің квадраты нөлге тең оны жазбай ақ қойсақ болады 16 алтыдан түбір астынан төрт шығады өйткені төрт көбейту төрт он келесі батсының ұзындығын есептейін формуланы жазбай ақ қояйын с минус б болады демек с ның x-і бізде бір азайтамыз бұның екісі, і ол да бір азайту бір осының квадраты қосылған с ның бізде минус үш және бұның ның минус бір минус минус бірдің квадраты бірден бірді ассақ нөл нөлдің квадраты нөл нөлді жазбай қойсақ болады екінші шақшада екі минус плюс болып кетеді демек минус үшке бірді қоссақ минус екі минус екінің квадраты минус екі көбейту минус екі төрт кетен. төрттен бізде түбір астын екі шығады еткені, екінің квадраты төрт кетен. келесі с ұзындығын табайын сд дегеніміз д ның иксынан демек д ның бірінші тұрған координата минус үштен с ның иксін азайтамын минус бірдің квадраты плюс д ның минус үш осыдан с ның игрегі екінші тұрған кординатасы минус минус үшті азайтып квадраттайын. бірінші жақшада минус үш минус бір екеуі де теріс сан теріс сандарды қосқанда модульдар қосылып алдына минус таңбасы қойылады демек минус төрт болады минус төрттің квадраты минус төрт көбейту минус төрт он алты екінші жақшада минус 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 үш болып тұр екі минус плюсты береді демек минус үш қосу үш нөлге тең болып кетеді нөлдің квадраты нөл нөл жазбай ақ қойсақ болады демек с дның ұзындығы төртке тең болды 16 алтыдан төрт шығады және бізде а д -да қалды а д ұзындығы д ның иксынан а ның иксін азайтамын минус үш минус минус үш осының квадраты екінші жақшағы плюс д егіргі минус үш осыдан аның ның игргін минус минус бірдің квадраты бірінші жақшада үштің алдында екі минус плюс болады минус үш қосу үш нөл нөлді жазбай ақ қоямыз екінші жақшадан минус үш минус бірдің алдында тағы минус бар плюс болып кетеді минус үшке бірді қоссақ минус екі минус екінің квадраты төрт төрттен бізде екі шығады түбір астынан енді диагоналдарының ұзындығын табайық бірінші атысы диагоналының ұзындығын табайық сонымен а ұзындығы с ның иксынан а азайтып квадраттаймын бірінші с ның 1, бір азайтамын а ның минус үш осының квадраты қосылған Сының егіргі минус үш азайтам Аның ның игрегін ол минус бір минус минус бір осының квадраты сонымен бірінші жақшада екі минус үштің алындақ плюс береді бірге үшті қоссақ төрт төрт 16 4 алты квадраты 16. қосылған екінші жақшада бірдің алдында екі минус плюс береді минус үшке бірді қоссақ минус екі минус екінің квадраты төртке тең болады демек түбір астында 20 болады 20-ны біз 4 көбейту 5 деп жазсақ болады 4-тен 2 шығады демек 2 көбейту турасы 5 болады және екінші диагонал баданы табайық баданы ұзындығын табайық сонымен бада бізде д-ның екісінан б-ның екісін азайтамыз минус үш д ның бірінші жақшаға Бұның ның бізде бір минус бір осының квадраты қосылған д ның минус үш бұның ның минус минус бірдің квадраты бірінші жақшада минус үш минус бір төрт береді минус төртті екі теріс санның қосындысы теріс сан, тер сан болады және модульдары қосылады алдына минус таңбасы қойылады минус төрттің квадраты он алты қосылған екінші шақшада минус бірдің алдында минус бар екі минус плюсты береді минус үшке бірді қоссақ минус екі минус екінің квадраты төрт ол демек түбір асты жиырма бұл дегеніміз бізде екі тұбырасты беске тең сонымен бізде аб -бі тең болды бізде с және есептеуіміз бойынша аб төрт төртке тең болған сд да төртке тең болған төрт бірлікке тең және бізде бс тең болды адыға екеуі де бізде екі бірліктен болды және диагоналдары бізде атысымен болды. тең болды екі тұбырасты бестен болды сонымен бізде қарама қарсы қабырғалары тең және диагоналдары тең болды демек осыдан а б тік төртбұрыш екендігі шығады екінші есепті де осылай шығарамыз тек қана а да, б с д координаталары басқа сандар шығару жолы тура осылай тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар